Биыл Астанада мүгедек жандарға арналған такси қызметінің санын екі есе арттыру көзделіп отыр. Себебі бүгінде ерекше қажеттілігі бар балалар мен ересек жандарды тасымалдайтын арнайы көлікке сұраныс көп. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Ерекше қажеттілігі бар 10 жастағы Камила анасымен бірге күнара паралимпиада орталығына барады. Жүзу үйірмесіне де қатысады. Онымен қоса сабақ оқып, ән айтып, арт-терапиямен айналысады. Арбаға таңылған баласы үшін Марал Нахмедова инватакси қызметін пайдаланады. Алайда оның тапшылығынан кейде діттеген жерге жете алмайтынын айтады. Бұндай машинелер бүкіл бір Астанаға алтақ машина. Егер машина ремонтқа түсетін болса, жөндеу жұмыстары басталса, мысалға оның саны азаяды. Біз үлгермей қаламыз сон тапсыруға. Өткені бала саны көп Астанада коляскамен жүретін. Сондықтан бізге осы ыңғайсыз. Инватакси ол тек қана мына балаға емес, ата-аналардың өзіне де маңызды. Өткені көбіне баламен жүретін ана әйел адам бізге ауыр, баланы көтеру ауыр, оның коляскасын ауыр. Инватакси қызметіне тапсырысты бір күн бұрын беру қажет. Таңғы уақытта оған сұраныс көп. Ал жеке такси шақыруды қалта көтермейді, дейді ата-аналар. Барлығын бірдей қамтамасыз етеміз деп айта алмаймын, себебі 8 машинамен енді шығамыз келгенше водителдер тіпті үзіліссіз жұмыс істейді таңертеңнен кешке дейін. Яғни таңертең ең бірінші хабарласып үлгерген адамдар машинаға машинамен жүре алады, ал уже бір сағат 1-дің кезіне 12-дің кезіне хабарласып қалса, ол кезде машина қалмайды, себебі машина өте аз және де барлығын қамтамасыз етіп үлгермейміз. Инватакси қызметі таңғы сағат 7-ден кешкі 8-ге дейін жұмыс істейді. Одан бөлек аурухана әуежайға адам жеткізеді. Қалада осындай 99 арнайы көлік бар. Тек барлығы бірдей мүгедек арбасын қауіпсіз жеткізуге икемделмеген. Вот так вот удобно, выезжаем вот. Нам помогают. Былтыр Елордада мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған такси қызметін 2000-ға жуық адам пайдаланды. Қалада тұрып жатқан 27 000 мүгедек жанның 7 000-нан астамы бала. Бізде 5 лотымыз бар, бұл 5 лотының 2 қызмет көрсетушілердің арнайы автокөліктері бар, подъемниктермен. Бұл 2 қызмет көрсетуші тек қана балаларға және 18 жастан жоғары адамдарға, кресло арбамен жүретін азаматтарға қызмет көрсетеді. Қалған жаңағы 2 мекеме 3 лот бойынша жеңіл автокөлікпен қызмет көрсетеді. Тапсырыс беруші алдымен өтініш, жеке бас куәлігі, мүгедектігі бар анықтамасы және медициналық мекемеден справка алу керек. Былтырдан бастап паралимпиадалық спортшыларға арналған көліктер инватакси мақсатында қолданыла бастады. Нәтижесінде жаттығу залына келіп, оңалту шараларына қатысушылардың саны артқан. Многие из них это будущее паралимпийского спорта, поэтому это мы не можем пройти мимо этого. Бұл балалардың көбі паралимпиадалық спорттың болашағы, сондықтан назар аудармауға болмайды. Көп уақыт үйден шығалмай отырған балалар үшін пайдасы қаншалықты зор екенін түсінеміз. Қазіргі сұранысты қанағаттандыру үшін кем дегенде қосымша 3-4 көлік болса дейміз. Тапсырыс көп келеді. Біздің картотекада 400-ге жуық бала бар. Көлік саны көбейсе, келушілер қатары артары сөзсіз. Қазірдің өзінде 4 мекеме күніне 1000-ға жуық шақырту орындайды. Тегін қызметке сұраныс күн сана бартуда. Қала әкімі Жеңіс Қасымбек мүгедек жандарға арналған инватакси саны биыл 2 есеге артатынын жеткізді. Рухани Асқар, Руслан Алиев, Хабар 24.